Армыстар хандарымыз алар, Хабар 24 арнасының эфирінде бағдарламамыздың кезекті шығарылымы және оның жүргізушісі мен Дамир Аспан. Ел саулығы қоғам байлығы. Тек сол әттеген айы адам ағзасы ауырмай тұрмайды, ал егерде адам баласы ауырып жататын болса, онда диагностика немесе емдеу қажет болатын болса, мемлекеттің қаржысы арқылы тексеріліп және де емдеу курстарынан өтуге әбден болады. Және бүгінгі біздің тақырыбымыз емделуге квота алу жөнінде әңгімелесетін боламыз. Алдымен студия қонақтарымен таныс болайық. Бектаева Айгүл, Астана қаласының тұрғыны. Заурия Харашаева, Астана қаласының 6-шы қалалық емхананың терапия бөлім меңгерушісі. Жүлеухан Пірімқұлов, Астана қаласы денсаулық сақтау басқармасы, Астана қаласының бас хирургы. Әлібеков Темірлан Сыбырұлы, денсаулық сақтау министрлігінің жұмысшы органының басқармасының орынбасары. Ал хандарымыз алар, студиямызға қош келіпсіздер. Жалпы, мынау не дейді, ауырып қалған азаматына белгілі бір емдеу түріне бөлінетін қаржыны мемлекеттік квота деп атаймыз. Бұл квотаны алу мәселесі, оның түрлері қалай бөлінеді дегенде осы сұрақтарға қазір бүгін бағдарлама барысында жауап алатынбыз деген ойдамыз. Бірақ алдыменен бүгінгі хабарымыздың кейіпкері Айгүл ханым жайында менің әріптесім арнайы сюжет әзірлеген екен, соған назар аударсақ. Армысыздар, құрметті көрермендер, біз сіздермен дәл қазір Астана қаласының баурайындағы шағын ауданда тұратын ерекше бір сәбиге қонаққа келдік. Сәлем, Мерхан, қалың қалай? Бұл шаңырақтың кішкентай азаматы Ерхан туа бітті жұлынмей жарыға ауруына шалдыққан. Қазір жасы небәрі 5-те, алайда осы қысқа ғұмырында 4 рет операция үстеліне жатқан. Туған бойда омыртқа жарғыны, ал 8 айлығында басына ота жасалды. 3 жасқа келгенде басына 2-ші рет ота жасауға тура келген. Ауыр дертке душар болған Ерханның үміт оты сөнбек емес. Себебі бұдан 1 ай бұрын Германиядан арнайы шақыртылған дәрігер маманның қолымен омыртқа жолына жасалған операцияның арқасында денсаулығы бірсыпыра түзеліп қалған. Енді дертінен толыққанды айығу үшін бүлдіршінді республикалық балаларды оңалту орталығында емдеу қажет. Алайда қамкөңіл атаны 3 жылдан бері квотаға қол жеткізе алмай келеді. Айгүл ханым, тілшіміз жасаған сюжет арқылы сіздің жағдайыңыздан хабардар болып отырмыз. Бірақ бүгінгі жиналып отырған кісілер дәл сіздің сұрағыңызға, сауалыңызға жауап беруге дайын деп ойлаймын. Нақты бір сұрақтарыңыз болса, қазірден бастасақ. Иә, бізде нақты сұрағымыз ол балаларды оңалту орталығына емдету, жаңағы балалардың ары қарай дамыту деген мәселе ғой. Мысалы үшін мен ұлымды бір туылған кезде ота жасалынды. Сосын 8 айлығында жасалынды. Сосын 8 айдан кейін, 6 айдан кейін бізге оңалту орталығына жатып баланы емдетуді кеңес берді нейрохирург. Кезекке тұрып қойды. Анда кезекке тұрасың. Кезекке тұрған кезде, оны кезекке тұрып, әр 6 ай сайын мен бар олардан сұрап тұрамын. Келді ма кезегіміз, келді ма кезегіміз? Олар айтады: "Жоқ, бізге жылына 4 қана орын береді." Дәл осы диагноз бойынша, иә. Дәл осы диагноз бойынша емес, бүкіл мүгедек балаларға. Жаңағы өзің келіп отырған себебіміз оңалту орталықтар не үшін поликлиникаларға аз береді? Мырзалар, бұл сұрақты өздеріңізге жолдасақ. Бұл кісілер неге квотаны иелене алмай жүр? 3 жылға жуықтап қапты. Мәселе неге? Мен сияқты аналар өте көп. Мен Астана қаласында тұрып, қалалық жағдайда сондай неге ие болып отырмын, сондай мысал үшін сондай шағымдар айтып отырмын. Ауылды жердегілер, региондағылар, онда олар жаңағы армандап отыратын шығар деп ойлаймын. Мүмкін бұл кісінің қадамдары дұрыс болмай отырған шығар. Кез келген адам өзінің таңдауы бойынша стационарлық емді таңдай алады. Біріншіден ол бізде жаңағы емханадан басталады. Емханада енді мынау кісінің жаңағындай баласы туралы айтатын болсақ, ең бірінші жағы педиатр дәрігері баланы түбегейлі тексереді. Одан кейін сол дайын болған документті жаңағы баланың анасы қай ауруханаға, қай стационарға жатқызы келеді, сол жағы емхана, сол поликлиника жағы жоғарыда аталған жағы ауруханаға қағазы барады. Аурухана 2 күннің ішінде портал орын береді. Жүйе дегеніміз ол портал ғой. Сол уақытсы тағайындалғаннан кейін біз жағы талон квота беріледі. Осы жерде тағы бір анықтап алатын нәрсе, мына аты жаман ауру деген өте көп. Оның атын атағым келмейді, бірақ негізі жалпы анықтап өтсек, аурудың немесе диагнозының қандай түрлеріне квота бөлінеді. Мысалға, жай жеңіл тұмауға квота берілмейді ғой. Мүгедектік алған балаларға ғана квота бөлінеді. Сол
на кислород сразу утром. Да, у вас ауруларга диагноздарна нахто тохтал китвостан. Визу, он алту мәселесін на канал шикте уле. Басқасында ешқандай ондай жоқ. Мысалы, мынасы емхана, емхана. Қай жерден болсын, өкпе ауру болсын, бауырынан, бүйректен болсын. Ауруханалар бар. Иә, бұл кісінің қолында қандай жағдай бар? Бұл кісі түсіндіріліп отыр ғой. Мысалы, стационарлық кеңеге жіберді. Иә, мамандандырылған көмек керек қажет болса, бұл кісі тікелей порталға шығады. Біз қоямыз. Тікелей. Бұл мысалы, Астанада отырып, Қостанайдың ауруханасына шыға алады. Көрдіңіз бе? Ал енді ол жерде мен оны айтып отырған, біз республика дәрежеде мекеме болғаннан кейін біздерде науқастардың тізімдері үлкен болу керек. Мысал үшін, біздің кезегіміз 3-4 айдан кейін келеді. Мысал үшін. Сонда бұл кісінің құқығы бар. Бізден басын тартып, басқа мекемеге, басқа ауруханаға, басқа қалаға, басқа аумаққа анан порталды өзгерту керек. Таңдауына байланысты. Жоқ, мен мына жерде нақты айтып қойыпты да мысалға. Квота негізі біздің емдеуге келмейтін кез келген науқасқа беріледі. Атап айтар болсақ, бас, ми ісіктері, ота жасау, бауыр, бүйрек деп осыны айтып өтсеңіз бе деп едім ғой. Жоқ, ол да ол дұрыс. Ол түсінікті. Иә. Нақты тоқталып өтсеңіз деп едім да. Мысалы, операция қажет ететін мысалы. Иә. Немесе осыны айтып өтсеңіз. Операцияға қажет ететін аурулар квота алынады. Ол жоғары деңгейдегі мамандандырылған медициналық жаңағы көмек деген. Осы жерде сәл толықтырып кетсе болады ма? Мынау бізде жаңа айттық қой, жоғары мамандандырылған медициналық көмекті біз тек жаңағы республика деңгейіндегі ауруханаларға береміз. Бізде жаңа айттық, республикалық жаңағы нейрохирургиялық орталық бар бізде, бала мен ана орталығы бар, жаңағы медициналық орталық бар біздегі, сосын президенттің қарамағындағы больница бар. Осы ауруханаларға, болмаса жаңағы онкология туралы біз Қазақстанның Алматыдағы жаңағы институт онкология радиология бар, сол институтқа береміз. Одан кейін біз жаңағы реабилитация туралы мынау мысалға профессиональный дейді ғой, кәсіптік аурулар болатын болса, егер біз онда мынау Қарағандыға кәсіптік ауруханаға сонда жібереміз. Үлкен кісілер ғой, Қарағандыда үлкен кісілер, ер адамдар, ересек адамдар. Түсінікті. Ең бастысы содан кейін квота алу үшін жаңағы портал арқылы тіркелу қажет, ол түсінікті. Осы жалпы қаншалықты айқын осы квота арқылы, портал арқылы кешіріңіз, квота алу? Ол жақтан ол жерде ешқандай не жоқ. Жаңағы біз айттық қой, жаңағы бірінші мынау мамандандырылған медициналық көмек емхананың деңгейінде қойыла береді. Оған бүгін қоясыз, сізге екі күнде уже порталға енгізгеннен кейін электрондық түрде екі күнде уже сізге орын береді. А жаңағы жоғары деңгейдегі ауруханаға бізде екі күнде де орын береді, да екі күннен кейін уже сізге хабар келеді. Екі күннен кейін қай күні жататыныңызға. Ол электрондық түрде болғаннан кейін бұнда ешқандай не күту, жаңағы кезекке қою деген жоқ. Бірақ жаңағыдай кейбір жаңағы айтып отырмыз ғой, кейбір ауылдарда мысалға бізде әсіресе қазір көз ауру мен жаңағы лор ауру дейміз ғой, сол салада аздап бізде кезектің кідірісі бар. Өйткені иә, бірақ көбінесе басқа осы жерде жаңағы менің әріптесім өзі барып көз жеткізген екен. Жалпы порталға қалай тұру керек, қандай құжаттар әкелу керек, қанша уақыт күту керек, осының барлығын өз басын өткізіп көрді. Не шықты, қалай болды, қазір сюжет тамашалап көрейік. Ауырып қалған жағдайда науқастың алғашқы аттайтыны әрине емхана табалдырығы. Учаскелік дәрігеріңіз денсаулығыңыздан кінәрат тауып, қатерлі аурудың белгілерін байқаса, бірден сол саланың ақ халатты маманына жолдама жазып береді. Алайда оған бармас бұрын шағын медициналық тексерістен өтуіңіз керек. Есіңізде болсын, көп талдау қорытындысының жарамдылық мерзімі 10 күннен аспайды. Егер жұқпалы немесе жасырын келген басқа ауруларыңыз табылмаса, науқас ретінде электронды порталға тіркеліп, ауруханаға жатқызудың республикалық бюросынан Қазақстан бойынша барлық бос орындарды анықтап, қалаған жерге кезекке тұра аласыз. Негізі көпшілік келіседі деп ойлаймын, қандарымыздалар. Көп нәрсе осылай интернет арқылы, яғни портал арқылы шешіліп жатса, бұрынғыдай дәліздегі кезектерден құтыламыз деген ойдамыз. Бүгінгі бағдарлама барысында, мысалы, ең болмаса осы бүгінгі кейіпкеріміз Айгүлдің мәселесін шешуге тырысып көрейікші. Бұл кісінің айтуынша енді 3 жылдың төңірегі уақыт, енді баласына жалғыз ең болмаса жылына бір рет бөлінетін жаңағы квотаны алудың мәселесін шешу ғой. Жалпы шешілетін жолы бар ма? Ең бірінші мынау штаттан тыс бас мамандар бар. Соның ішінде бас педиатр деген бар, министрлігінде де бар,
денсаулық сақтау басқармасында сондай маман бар. Сол кісілердің құзырында осындай қалада неше науқас бар, оның саны нешеде, оларға қандай жылына неше рет жасау керек, мүмкін мына балаға 2 рет жасау керек, мүмкін мына балаға 10 рет жасау керек, жағдайына қарай. Ана 16 процестің нәтижесіне қарай деген сияқты. Сол себептен сараптама жасап отырып, осы кісілермен бәрімен ақылдасып отырып, осы кісінің жағдайын шешуге болады деп мен өзімше ойлаймын. Түсінікті. Сонымен қатар, Темірлан Сабырұлы, сізден тағы бір сұрақ. Ауыр науқастар, науқастанған азаматтарды шетелде де емделуіне әбден болады. Әбден болады, иә. Осы жаңғырысы сол туралы анықтап айтып берсеңіз. Бұл қалай өтеді? Мұны бәрімізге қызық болады. Иә, осы бұл жағдайға да байланысты жалпы өзіміздің денсаулық сақтау тарапынан қаржыландыру бөлінеді. Ол мысалы үшін 2 миллиардқа жуық ақша бөлінді. Биыл 70-ке таяу науқастарымыз шетелге барып емделіп келді. Тамаша. Иә, оның ішінде айтқым келеді, 18-ге толмаған балаларға ешқандай жаңағы шектеулер жоқ. Шектеу. Иә. Бұның бірақ қана бұның бір сипаттамасы бар. Қазақстанда бүкіл рұқсат берілген іс-әрекет, емдеу іс-әрекеттерге көнсе, онда осы жерде емделеді. Ал енді біздің мамандарымыздың қолынан келмесе, біздің ауруханамызда емделмесе, оны біз міндетті түрде шетелге жіберуіміздің құқығымыз бар. Жалпы бағдарламаның міндеті ең болмаса осындай бір мәселелердің біреуін шешіп жатсақ, онда біздің миссиямыз орындалған деп білем. Жалпы бізде әріптесім табыр ақпарат әзірлеген екен. Еліміздегі мына квота бойынша емделуші науқастардың жалпы саны қанша? Квота бойынша бөлінетін жаңағы диагноздардың түрлері қандай? Қай елдерге барып емделуге болатыны жайында бір статистикалық ақпарат бар. Назар аударыңыз. Тегін медицина саласында арнайы және жоғары сапалы дәрігерлік көмек көрсетілуі үшін мемлекет соңғы 7 жылда медициналық мекемелерді қаржыландыруды шамамен 2 есеге көбейткен. Нәтижесінде Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сүйенсек, тәуелсіздік жылдарындағы өлім көрсеткіші 6%-ға төмендеген. Республика бойынша жыл сайын 35 мың науқас хирургтердің арқасында жүйке дертінен айықса, 40 мыңнан астам адам жүрегіне сәтті ота жасатқан. Әйтсе де кейбір ауру түрлерімен күресу үшін шетелдік мамандардың көмегіне жүгінуге тура келеді. Қуантары, бұл тізімде тек 8 түрлі дерт көрсетілген және елімізде жасалуы тиіс отаның ақысы мемлекет бюджеті есебінен төленеді. Бағдарлама өз аяғына жетіп келе жатыр, бірақ хабарымыз соңында бір-екі сұрақтарымыз бар. Мырзалар, мынандай сұрақ менде. Жалпы нақты бір квотаның мөлшері бар ма, саны? Жылына қанша бөлінеді және олар қанша? Медициналық көмектің шегі жоқ. Әсіресе жедел жағдай мен түскен аурулардың қай жағынан болсын, оталық жағдай болсын ба, консервативтік емдеу болсын, жедел жағдай туған кезде оның бәрін біз қабылдаймыз. Айгүл ханым, хабар соңында өзіңізге келсек. Мамандардың пікірлерін естідіңіз. Сауалдарыңызды қойдыңыз. Жалпы көңіліңіз көншіді ма? Жалпы ой түйдіңіз ба? Үмітіңіз өшкен жоқ шығар деп ойлаймын. Иә, үмітіміз өшкен жоқ. Және мына көріп отырған көрермендерді өте көп ақпарат алды деп ойлаймын. Өздеріне керекті жаңағы түйіндеп алды деп ойлаймын. Және де мына мамандардың айтқан кеңестеріне рахмет айтқым келеді. Және бұдан арғы жаңа естіп отырған мамандарды жақсы жұмыс істейді деп ойлаймын. Жаңағы көптеген ақпараттар алдық. Мен ойлаймын, енді осы бағдарламаның арқасында ары қарай нәтижесін көреміз. Нәтижесін көре жатармыз. Ұлыңыз квота алып, ар жағынан ем-дом нәтижесінде аяққа тұрып кетсе, қандай тамаша болар еді. Барлықтарыңызға рахмет, ханымдарымызалар. Алтын уақыттарыңызды бөліп, студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергендеріңіз үшін көптен көп рахмет. Енді қаншама бағдарлама жүргізіп келе жатырмын, мына телеарналарда қаншама жобалар қатысып жүрмін. Мемлекеттік жаңағы медициналық мекемелерден келген азаматтарға бір ғана айтар тілегім бар. Сіздердің жұмыстарыңыз жылдан жылға, күннен күнге осылай азая берсін, мүлде болмасын деп тілеймін. Барлықтарыңызға рахмет. Ал қымбатты көрермен қауым, бізде өздеріңізбен әзірге қоштасамыз. Хабар 24 арнасының эфирінде қайта кездескенше аман сау болыңыздар.